Баршаңызға сәлем! Сіздермен бірге Тәттігүл. Менің каналымды жоғалтып алмау үшін жазылып қойыңыздар және лүпіл басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Фэншуйда сатылмай жүрген үй, машина немесе кез келген затыңызды сатуға арналған Лилиан Тудың техникасы бар. Ол техниканы жасау үшін сізге қағаз бен түрлі түсті фломастер керек, не болмаса краска. Техника өте қарапайым. Алдымен ыңғайланып отырып алыңыз. Барлық вниманияны сатылмай жүрген затқа арнаңыз. Сосын асықпай кез келген құстың суретін салып, оны сап-сары етіп бояңыз. Яғни суреттегі құсыңыз сап-сары түсті болуы керек. Және өзіңіз қолыңызбен салуыңыз қажет. Принтерден шығарып алып бояуға болмайды. Сурет салып болған соң, сол қағаздағы затыңызды, сол қағазға үйді болсын, не болмаса машинаны болсын, қандай мерзімде және қандай суммаға сатқыңыз келетінін әдемілеп жазыңыз. Мысалы, егер машинаңызды сатқыңыз келсе, мен машинамды 5 миллион теңгеге алдағы 3 айда, не болмаса 1 қыркүйекке дейін саттым деп уақытын жазасыз. Және ол суретті сол зат сатылып, ұшып кететіндей етіп ілесіз. Мысалы, машина болса, машинаның ішіне, үй болса, үйдің ішіне терезеге қаратып, болмаса гаражға. Егер коробкадағы затыңыз сатылмай жүрсе, коробканың ішіне саласыз. Бұл техниканы көтеріңкі, жақсы көңіл күймен жасау керек. Енді төмендегі пікірге «Армандарымыз орындала берсін» деп жазып кетулеріңізді өтіне сұраймын. Рахмет!